Армағайын, Алматы арнасында жаңалықтар. Бүгінгі 50 минуттық хабарымызды ең елеулі оқиғаларға арнаймыз. Алыстамаңыздар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Жұмакүл Жолдасбаева. Алда көретіндеріңіз. Алматыдағы Назарбаев даңғылы 1,5 шақырымға дейін ұзартылды. Бұл мегаполистегі жол қозғалысына қаншалықты әсер етпек? Бұл жол қаланың орталық бөлігін солтүстік аудандарымен жалғайды. Тоғжан Жалғасбекқызының материалында. Алматылық оқушылар енді жабық футбол алаңдарында спортпен айналысады. Ойыншы ретінде бұл алаңы мен жоғары бағам деп. Бұл алаң жақсы салынған. Тұңғыш президент күні қарсаңында ашылған нысанмен мен Перзат Көмекбайқызы танысып қайттым. Елімізде ата-ананың рұқсатынсыз жасанды түсік жасату заңды түрде бекітілуі мүмкін. Бүгін студияда осы тақырыпты қаузаймыз. Қоғам мен билік өкілдерінің пікірлерін Азамат Әуезхан тыңдап қайтты. Алматы Қостанай пойызының жолаушылары купеден алып бір қазанды байқады. Қызыл кітапқа енген қос пойызға қалай тап болды, мен Айдана Мейрамбайқызы айтып беремін. Енді толығырақ. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін жас сарбаз бірлестігі клубтарының тәрбиеленушілерімен кездесті. Президент ең алдымен әскери патриоттық орталықтағы мұражайдың экспозицияларымен танысып, әскери суретшілердің туындыларын тамашалады. Оның қатарында Орбұлақ шайқасы реконструкциясы мен үшті мэппинг шоу технологиясын пайдалану арқылы жасалған бірегей көрме бар. Айта кету керек, жас сарбаз республикалық қозғалысы елімізде алғаш құрылып отыр. Кездесу барысында жас сарбаздар елбасыға отанымыздың адал әрі білімді азаматы болуға, мәңгілік ел мұратын сақтауға әзір екендеріне уәде берді. Аса қадірменді елбасы, мен Амир Махмет, нөмір 4-ші негізге мектебінің оқушысымын. Әскері мықты елі жауымас деген қазақ атамыз. Сондықтан да жас сарбаз болғаны мықты да білімді болуы шарт. Бүгін осы тұста сіздің назарыңызға жас сарбазды күш білектеміз жүкте атты көрсетермін. Өзіңізге сұнуға рұқсат етіңіз. Мемлекет басшысы жас өрендерге тәуелсіздік ұғымының мән маңызын айшықтап берді. Оны көздің қарашығындай қорғау бүгінгі ұрпақтың парыз екенін жеткізді. Жас сарбаз қозғалыстары еліміздің барлық өңірлерінде құрылмақ. Ұлтжанды азаматтарды қорғаныс министрлігімен бірлесе тәрбиелеуде аталған ұйымның үлесі зор болуы тиіс деп атап өтті Нұрсұлтан Назарбаев. Алматының солтүстігі мен оңтүстігін жалғайтын жол торабы іске қосылды. Назарбаев даңғылын Райымбек даңғылынан Жансүгіров көшесіне дейін ұзарту жұмыстары толығымен аяқталып, бүгіннен бастап көліктердің жүруіне рұқсат берілді. Бұл жолмен тәулігіне 48 мың көлік жүреді деп күтілуде. Жаңа тораптың ашылуына қала әкімі Бауыржан Байбек қатысты. Айта кетейік, Назарбаев даңғылын ұзарту жұмыстары 2016 жылы басталған болатын. 2 жыл ішінде мұнда 500-ге жуық адам жұмыс істеді. Президентіміздің саясаты арқасында Алматы тұрақты дамуда, экономикалық жағынан өсуде. Соңғы 10 жыл ішінде 30 жол айырығы ашылды, жаңа үйлер салынуда, қаланың тарихи орталығы жаңаруда, бизнес өркен жаюда. Міне, мұнда сіздердің үлестеріңіз айтарлықтай, атқарылған істердің барлығы жұмысшылар еңбегінің нәтижесі. Жаңа жол айырығы тұңғыш президент күні қарсаңында қала тұрғындарына жасалған үлкен сыйлық. Қала басшысы алып шаһарда жүргіншілер инфрақұрылымын құру, қоғамдық көлікті дамытумен қатар темір тұлпар иелеріне де қолайлы жағдай жасалып жатқанын атап өтті. Жол айрықтары салынып, жолдар жөнделіп, бір жақты қозғалыс енгізіліп, адамдардың мобильділігі артып, бизнестің логистикалық шығыны төмендеуде. Осы жолдың іске қосылуымен Сүйінбай даңғылы және Сейфуллин даңғылының көліктік жүктемесін 10-15%-ке дейін төмендетуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар бұл жол қаланың орталық бөлігін солтүстік аудандарымен жалғайды. Мысалға, егер де қаланың орталығынан Алматы бір темір жол вокзалына дейін, немесе Қапшағай күре жолына дейін жолда жүру уақытын қысқартады. Нұр Отан партиясына Алматының жас тұрғындары мүшелікке алынды. Олардың қатарында олимпиада чемпиондары, дәрігерлер, ғалымдар мен журналистер бар. Партияның жаңа мүшелері қаланың дамуы үшін жұдырықтай жұмылып жұмыс істеуге ниетті екен. Бүгін қала әкімі Бауыржан Байбек жастардың қолына партиялық билеттері мен тиісті сертификаттарын табыстады. Нұр Отан партиясы билеуші партия ретінде көп жұмыс атқарып келе жатыр. Елбасы біздің партияның лидері. Келесі жылы біз амандық болса, партияның 20 жылдық мерейтойын тойлайтын боламыз. Нұр Отан партиясының мақсаты әрине
тәуелсіздігімізді нығайту, жалпы халықты біріктіру, осындай дамыған мемлекеттердің арасына ену үшін жұмыс істеу, ол үшін бәріміз берік болуымыз керек, тұтас болуымыз керек. Сондықтан ел абыройын асқақтатып жүрген сіздерге үлкен үміт арта отырып, елбасы саясатын іске асырушы партия мүшесі болатындарыңызға сенім білдіреміз. Салтанатты жиын кезінде шаһар басшысы Нұр Отан партиясының жаңартылған филиалымен танысты. Жаңа кеңсе жөндеуден соң тұрғындарға барынша ыңғайлы болған. Жыл сайын партияның кеңсесіне 10 мыңнан астам адам келіп, тиісті көмекпен кеңес алады. Халыққа ыңғайлы болу үшін мұнда электрондық үкімет терминалдары қойылған. Енді партияның жаңа мүшелері ұйымның жұмысын жеделдетуге өз үлестерін қосады. Бүгін елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев басқарып отырған партияның қатарына қосылу ең біріншіден бұл мен үшін үлкен мәртебе болды, абырой. Мен бұл жауапкершілік екендігін сезініп отырмын. Себебі Нұр Отан партиясы бұл біздің еліміздің патриоттық күшіміз. Ол әр кезде жас қыран, жас ұлан сынды жастар ұйымдарымен, жас отан бірлестігімен жұмыс істеп, сондай-ақ біздің республикалық ардагерлерді қолдап келді. Сол себепті бұл мен үшін үлкен жауапкершілік және мәртебе. Тұңғыш президент күні қарсаңында Алматыда оқушыларға арналып жарыс арена спорт кешені ашылды. Ол қаладағы нөмірі 40-шы мектеп аумағында салынған. Елбасы халыққа арналған жолдауында тұрғын үйлердің аулаларына, мектептер және саябақтарда спорттық алаңдарды көбейту қажеттігін тапсырған болатын. Бұл спорт нысаны жолдаудың аясында ашылып отырған қаладағы алғашқы кешен. Перизат Көмекбайқызы толығырақ. Спорт кешендерінің жалпы аумағы 1 гектарды құрайды. Мұнда екі жабық футбол, жүгіру, волейбол және баскетбол ойнауға арналған алаңдар бар. Оның барлығы жеке инвестордың қаражатына тұрғызылған. Кәсіпкер спорт нысандарын салуға 300 миллион теңгеден аса қаражат жұмсаған. Бос жатқан алаңдарды елбасы тапсырғандай, біз жалпы мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің аясында оны жасаймыз. Сіз ақша құясыз. Күндіз балалар керемет жақсы сапалы осындай алаңда сабақ жасайды, жүгіреді, ойнайды. Кешке сіз өзіңіз оны жеке тапсырып, қалада енді көп адамдар спортпен шұғылданады ғой. Сол арқылы ақшаңызды қайтарасыз. Мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясында бой көтерген нысан Бостандық ауданындағы нөмірі 40-шы мектеп алаңында салынды. Оқушылар стадионда таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейін ойнай алады. Қалған уақытта өзге азаматтарға жалға беру арқылы шығынын қайтаруға мүмкіндік жасалып отыр. Мектеп оқушылары мұнда сүйікті спорт түрімен емін-еркін айналысылады. Жабық футбол алаңы заманауи талаптарға сай тұрғызылған. Жасанды көгал да антиаллергиялық материалдардан жасалған. Бұл спорт нысаны елбасы жолдау аясында ашылып отырған алғашқы нысан. Мемлекет басшысы келесі жылы кем дегенде 100 спорт кешенін тұрғызуды тапсырды. Стадион өте ыңғайлы. Біріншіден жарық жағына келетін болсақ, өте қай уақытта болса, күндіз болсын, кешке болсын, өте ойнағанға ыңғайлы. Және де бұл жерде барлық нелер жасалған, жағдайлар жасалған. Душевой ойыннан кейін ыстық су, суық су, салқын су қабылдайды. Барлығы жаңа, новый, заманға сай салынған. Ойыншы ретінде бұл алаңға мен жоғары бағамды берем. Бұл алаң жақсы салынған. Көріп тұр, осы полян ашқан адамдар, осы алаңды ашқан адамдардың еңбегі, тер төккені көрініп тұр. Бәрі жақсы, жарық, ворота, қақпа, бәрі инфраструктура дейді ғой, бәрі жақсы салынған. Осы жылдың аяғына дейін бизнесмен қаладағы нөмірі 95-ші мектепте дәл осындай спорт кешенін тұрғызбақ. Онда оқушылар тегін дайындалу мүмкіндігін иеленеді. Сонымен қатар шетелдік футболшыларды шақырып, арнайы шеберлік сабақтарын ұйымдастыруды көздеп отыр. Африка Интернешнл деген команда бар. Сол жақтан жа Сомали, Нигерияның азаматтары бар. Сол кісілер осы мектептің балаларын біз өзіміз төлейміз. Мектептің ата-аналары төлемейді. Олар тегін дайындалады. Аптасына 3 рет футбол үйретеді. Қалған күндері ағылшын тілін үйретеді. Себебі біз болашақта Еуропаға шығатын ой бар. Жас кәсіпкер қолға алған жобасын еліміздің өзге өңірлерінде де жүзеге асырмақ ниетте. Алаңдардың барлығы дерлік заманауи түрде жасалады. Құрылысқа қажетті заттар тек отандық өндірушілерден сатып алынады. Перизат Көмекбайқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.
Алматыда қысқы сырғанақ маусымы ашылды. Ашық аспан астындағы алғашқы мұз айдын Атакент көрмесінің алдына жасалды. Бұл қала ішінде жасалатын мұз алаңдардың көлемі жағынан ең үлкені болмақ. Атакент көрмесінің алдындағы айдынның салтанатты ашылуына дәл қазір тілшіміз Жадыра Омаржан куә. Ол студиямен тікелей байланысқа шығады. Мұз сапасы мен келген халықтың ықыласын жеткізуге дайын тұр. Қайырлы кеш, Жадыра, көңіл күй қалай? Мұз айдынның жұмыс кестесі қандай болады екен? Қайырлы кеш, өмір көңіл күйді. Желмен төпеп жауған жауында құрталмайды екен. Мұз айдынның ашылуына жиналған халықта жиналып қалды. Мұнда ерекше мерекелік атмосфера, өйткені әуен жанды жандырататын әуен бар. Көптеген турист тартып, тамсандырған атақты алып тиіннің жанында ашылды мұз айдыны. Мұз айдының аумағы 1600 шаршы метр, өткен жылмен салыстырғанда көлемі 2 есеге үлкен. Бір айда 8000-ға жуық адамды қамти алады. Аптаның күнінде де күндіз-түні де жұмыс істейді. Егер конькиіңіз жоқ болса, онда егер конькиіңіз бар болса, онда қалаған уақытыңызда сырғанай аласыз. Ал егерде жоқ болса, онда сізге бұл жерде күні-түні жұмыс істейтін, жоқ сағат кешкі таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 23:00-ге дейін жұмыс істейтін, яғни жалға алу пунктінен қабылдай ала аласыздар. Ал жалға алу құны бар болғаны 2 сағатқа 700 теңгені құрайды. Осыдан бірер уақыт бұрын ғана тұрғындардың, келушілердің пікірін жазып алған едік. Бірге тыңдап көрейік. Мұз айдыны ашылған ұнады, иә. Былтырдан келгенбіз. Спорттық Алматы бағдарламасы бойынша өте жақсы көп мынандай балдарға спорттық алаңдар ашып жатыр. Біз өте қуаныштымыз мына балдардың келіп қаланың ортасында осы сырғанақ алаңдарын ашқанына. Көбірек ашылса осы қаламызда, басқа да қалаларда ашылса осындай іс-шаралар жақсы болар еді. Таза ауа мен белсенді демалысқа не жетсін. Бұл пікірді Алматы әкімі Бауыржан Байбек те айтып, бүгін ол ашық аспан астындағы сырғанақтың ашылуына арнай келіп кетті. Биыл қалада әуесқойлар үшін ашық аспан астында жалпы 6 сырғанақ халыққа қолданысқа беріледі. Біреу Бостандық ауданында, енді Тұңғыш президент саябағы алдында салынатын болады. Қалғаны Медеу, Түрксіб, Алматы және Әуезов аудандарында ашылады. Еске сала кетейік, былтыр 8 мұз айдыны ашылған. Бас аяғы жарты жылда 500 000-нан астам адам келген екен сырғанау алаңдарына барған. Ал мұз айдынынан жасаған мердігер компания алаңының өте сапалы екенін айтады. Заманауи үлгіде жасалғандықтан ауа райының күрт құбылуында еш әсерін тигізбейді. Мұз айдыны ерекше Еуропа технологиясымен жасалған, сапасы өте жақсы. Күніне 5 рет үзіліс болады. Мұзды тазалап алу үшін 2500 жұп жаңа коньки сатып алдық. Мұз айдыны наурыз айының ортасына дейін жұмыс істейтін болады, ашық болады. Мұздың қалыпты жағдайда тұру үшін, бұл жерде қалыпты жағдайда ұстау үшін мамандар жұмыс істейтін болады. Айтпақшы, егер мен сияқты сіз коньки тебе алмайтын болсаңыз, онда ұялмай бірден келуге мүмкіндігіңіз бар. Өйткені мұнда қос кәсіби жаттықтырушы бар. Олар бір сабақтан кейін ақ конькиге аяқтан нықтырып кетуге мүмкіндігіңіз болады. Мың естігеннен бір көрген артық. Эфирден соң өмір сені де ауа райының қолайсыздығына қарамастан коньки тебуге шақырамын. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Жақсы, рахмет, барамын міндет түрде. Айта кетейік, Атакент көрмесінен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Жадыра Омаржан болатын. Қазақстандықтардың көбісі несиені ұялы телефон мен түрлі гаджеттер сатып алу үшін алады. Тұтынушылық кредитке өтініш берушілер саны әсіресе 90 айында күрт көбейе түседі екен. Халық мереке алдында сыйлық үшін түрлі тұрмыстық техника мен телефондарды несиеге рәсімдейтін көрінеді. Демек, отандастарымыз несиенің 90% тұтынушылық қажеттіліктерге жұмсайды. Бұл туралы арнайы зерттеу жүргізген сарапшылар айтып отыр. Ал көктем жаз кезінде жұрт еңбек демалысы мен үйлеріне жөндеу жасау үшін кредит алса, күзде балаларын сабаққа дайындауға және той жасау үшін де қарызға батады. Биылғы 10 айда екінші деңгейлі банктер жалпы сомасы 2,4 триллион теңгені құрайтын 6 миллионға жуық тұтынушылық несие рәсімдеген. Соңғы бір жарым жылда елімізде несие алушылар саны күрт көбейді, өйткені қазір банктер несиені өте көп беруде. Бөліп төлеу арқылы тұрмыстық техника алу сәнге айналды. Былтыр екінші деңгейлі банктер мен өзге де микро қаржы ұйымдарын қосқанда қазақстандықтарға 5 триллион теңге көлемінде қарыз берілген еді. Ал биыл бұл сан 6 триллионға жетті. Осы соманың 15% уақытылы төленбей проблемалық кредитке айналып отыр.
Биыл берілген несиенің 92% тұтынушылық қажеттіліктерге алынған. Жалпы Қазақстан бойынша несие алудан Алматы мен Астана қалаларының тұрғындары көш бастап тұр. Кейінгі орынға Ақтөбе, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облысының халқы жайғасқан. Төлқұжат алдым, енді таңдау еркім бар. Еліміздің денсаулық сақтау министрлігі жаңа заң жобасын ұсынбақ. Құжатта 16 жасқа толған қазақстандықтар ересектер секілді медициналық көмек пен қажетті кеңесті ала алады. Ал жақында ғана денсаулық сақтау вице-министрі Ләззат Ақтаева 16 жасқа толған қыздар ата-анасының келісімінсіз түсік жасатуына рұқсат беретін заң жобасы қаралып жатқанын айтқан еді. Бұл әңгіме айтыла сала қоғамда қызу талқыға түсіп, түрлі пікір таласқа ұласты. Тіпті кейбір дәрігерлердің өзі түсік жасатқандардың кейін қайтадан бала көтеруі екіталай деп алаңдап отыр. Ал мұндай бастама не үшін қажет және кімдер үшін қолайлы болуы мүмкін? Әріптесім Азамат Әуесхан қоғам мен ведомство өкілдерінің пікірін тыңдап келді, студияға келіп өз айтып берсін. Азамат, қайырлы кеш. Халықтың наразылығын тудырған бұл мәселе шешімін таба ма? Жалпы сарапшылар не дейді? Е, өмір бұл әзірге ұсыныс ретінде ғана қалып отыр, бірақ дәрігерлердің айтуынша, бұл әлемде бар тәжірибе екен, және төлқұжат алған әрбір жас қазақстандық ересектер секілді медициналық көмекке жүгіне алады. Яғни жауапты адамдардың қарауынсыз. Ал жасанды түсік жасайтын клиникалардың көбейіп кетуі мүмкін деген пікір әзірге болжам күйінде қалып отыр бұлда. Ресми мәліметтер бойынша жасөспірімдердің ерте жүкті болуы жыл санап азайып келе жатыр, алайда қазіргі көрсеткіштің өзі қорқынышты. Бір ғана мысал, былтыр 3,5 мың адам жасанды түсік жасатқан. Среди абортов, ну, в среднем у нас, конечно... Түсік жасатқандардың арасында жасөспірімдер үлес аз. Шамамен мың дерек және ол нақты емес. Өйткені біз тек мемлекеттік мекемелердің ресми мәліметтеріне сүйенеміз. Егер 2015 жылы мың жасанды түсік, 2016 жылы 1400, 2017 жылы 1200 әйел жасанды түсік жасатқан. Ал жекеменшік клиникаларда жасалатын шаралардан ресми мәлімет ала алмаймыз. Міне, ресми деген мәліметтің өзі тек мемлекеттік мекемелердің бергені ғана. Ал жасанды түсік жасататын қыздардың жасырынып, жекеменш клиникаларға жүгінетіні бәсенеден белгілі нәрсе. Еліміздің бойжеткендердің 30% жынысты қатынасқа 15 жасынан бастап түсетін көрінеді. Оның арты да түрлі кеселдерге, яғни инфекция, созымалы аурулар мен мезгілсіз жүктілікке алып келуі бек мүмкін. Жаңағы ұсынылған заңның жауапты министрлік көлеңке жағын көп ойласа, кейбір сарапшылар керісін осы жастағы бойжеткендер тағдыр шешті шешімді өзінше қабылдауға мүмкіндік береді дейді. Қазір балалар гинекологтың қабылдауына ата-анасымен немесе қамқоршысымен келуі тиіс. Бұл жағдайда құпиялық сақталмайды. Балалар ата-анасынан қорқатыны жасырын емес. Сол себепті еліміздің мұндай ұсынысты қабылдауын керек деп есептеймін. Бірақ таяқтың екі ұшы бар екенін ескеруіміз қажет. Яғни бойжеткендерге медициналық ақыл кеңес беретін немесе операция жасайтын тарап жауапкершілік таныту керек. Десекте жеке клиникалардың жұмысын ашық деп айтуы қиынырақ. Бірақ түсік жасатпай қыздардың жүктілігін түрлі препараттар арқылы да тоқтататын жағдайлар бар. Алайда ол дәрілер туралы нақты ақпарат жазылмағандықтан оны қолданудың өзі денсаулыққа қаншалықты әсерін тигізетіні беймәлім. Тіпті өзге дертке тап болуы да ғажап емес дейді дәрігерлер. Өкініштісі, ондай препараттарда дәріханаларда ешқандай рецептсіз сатылады. Барлық препараттардың әсері өте күшті болады. Олар түсік жасатып қана қоймай, басқа да мүшелерге кері әсерін тигізуі мүмкін. Оның үстіне олар ашық сатылмауы тиіс. Дәріханалардың өзінде олар тек қана дәрігердің жолдамасымен берілуі қажет. Жалпы 15-16 жастағы қызды бойжеткен деп айталамыз ба? Өмірді енді тани бастаған оларға кім жауапты? Көп балалана Жанна кейін бұл жаста олар үшін шешімді өзгелері қабылдамау қажет деген пікірде. Жаннаның 10 баласы болса, оның жетеуін асырап алған, арасында 15 жасқа толғаны да бар. Тәжірибелі ана қазақ отбасылары балаларын өзгемен салыстырып, сынап мінеп өсіреді дейді. Оның үстіне жыныстық қатынас туралы мүлдем сөз қозғалмайды екен. Сол себепті бұл мәселе медициналық жағынан гөрі отбасылық мәселеге көбірек қатысты дейді. Әрбір қазақстандық өзі үшін ненің қауіпті, қорқынышты екенін білуі қажет. Елімізде бала сүйе алмай жүрген отбасылар қаншама. Маған келетін жұптардың дені бала сұрап алғысы келеді. Әрбір екінші келуші өкінішке орай бедеу. Ал әрбір үшіншісі ол дертке түсік жасатуы салдарынан шалдыққан. Енді өзіңіз елестетіп қараңыз. 16 жастағы қыз саналы түрде жалғыз өзі шешім қабылдаса не болады? Мұны қатыгездік деп есептеймін.
Жасанды түсік жасатуды заңдастыруды отбасы институттары қолдауы мүмкін. Бірақ не үшін? Шындап келгенде сәтсіз операция бойжеткені бүкіл болашағына балта шабуы мүмкін екені қаншалықты ескеріліп жатыр. Дәрігерлердің өзі жасанды түсік жасатқан қыздардың 25% бала сүйе алмайды деп отыр. Я думаю, любая женщина всегда расстраивается. Мен ойымша, әрбір әйел сүйі үшін, сүйікті болу үшін, бала сүйі үшін, оларда тәрбиелеу үшін жаралған. Сол себепті жастық шақтағы қателік үшін өкінуі заңды құбылыс. Әсіресе бала сүйгісі келіп, бірақ оның арман болып қалуы әйел адам үшін ең ауыры. Бұл жағдайда әрбір дәрігер алдымен өз үшін қорқат. Мысалы, жасанды түсік жасаған адамда кейін қабыну болып, арты қайғылы жағдайға әкеп соқса, алдымен дәрігерлер кінәлі болып шығады, дейді ақхалаттылардың өздері. Ал халық қалаулары мұны қоғам болып шешу керек дегенді алға тартуда. Денсаулық сақтау министрлігінің ұсынысы менің ойымша жан-жақты талқылауды талап етеді. Түрлі көзқарастар ескерілуі қажет. Өйткені түптеп келгенде барлығы бойжеткеннің репродуктивті денсаулығына қатысты болып отыр. Егер жасырын түсік жасатып, оның арты дауға ұласып жатса, оны заңды түрде бекітсек, осы мәселелерге жол беріп қоямыз. Сол себепті бұған аса жауапкершілікпен қарауға тиіспіз. Азамат, яғни қазір айтайық. Ұсыныс ретінде қаралып жатыр ғой, иә? Иә, дұрыс айтасың, барлығы қоғамның ашық талқысынан кейін белгілі болады. Дегенмен жауапты ведомствоның өзі бұл ұсынысты бірнеше жылдан бері айтып келеміз деп отыр. Жақсы, рахмет, түсінікті. Студияда болған әріптесім Азамат Әуесхан. Ал біз хабарымызды өзге жаңалықтармен жалғастырамыз. Елімізде Қазақстанның авиациялық әкімшілігі деген атаумен жаңа мемлекеттік орган құрылады. Азаматтық авиация комитетіне тікелей бағынатын акционерлік қоғам әуе рейстерінің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Отандық мамандарға бір жүйеге үйренісу үшін британдық әріптестері көмек бермек. Сондай-ақ орган азаматтық авиациядағы қауіпсіздік деңгейінің көрсеткішін арттыруға ықпал етпек. Астаналық әріптесім Нұржан Сәдірбай азаматтық авиация комитеті заң басқармасының басшысы Жамалбек Қаржаумен тілдесті. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Жамалбек Райымбекұлы, азаматтық авиация комитетінің аясында мынау әуе рейстерінің қауіпсіздігін бақылайтын жаңа акционерлік қоғам құрылайын деп жатыр екен. Сол жаңа органның қызметі алдағы уақытта қандай болмақ, қауіпсіздіктен бөлек қандай жұмыстарды атқаратын болады? Мемлекет басшысының ұлт жоспарының 68-ші қадамында азаматтық авиация комитетінің қызметін мынау азаматтық авиация британдық агенттігінің моделіне бағыттау туралы тапсырмасы бар. Сол тапсырманы іске асыру шеңберінде бүгінгіні Қазақстанның авиациялық әкімшілігі акционерлік қоғамын құрылды. Үкіметтің несімен, үкіметтің бақылдауымен қаулы шықты. Енді оның мәселен, бұл ұйымның құрылуының басты мақсаты оны азаматтық авиация саласындағы комитеттің бірнеше функцияларын беру болып табылады. Соның ішінде жаңағы сертификаттау, сертификаттық құжаттарды беру және бақылау, техникалық бақылау мен қадағалау функциялары берілетін болады. Бұл ведомство әуе компанияларындағы оқыс оқиғаларды, яғни қауіпсіздік шараларын жақсылаттырып қолға алады дедіңіз. Осы штаттан тыс жағдайлар демек аз болады деген сөз ғой, иә? Акционерлік қоғамның құрылу мақсаты жаңа беріліп функциялар бере отырып, олардың мүмкіндігін бақылау және қадағалау функцияларын жүзеге асырудағы мүмкіндікті арттыру мемлекет тарапынан. Ол ұйымға жаңа біліктілігі жоғары мамандар тартып және олардың санын едәуір арттырып, бүгінгі күнде саладағы талап етілетін жаңа ауқымды жұмысты атқару болып табылады. Сол мақсатта әрине оның қауіпсіздікке деген қамтамасыз ету деген талап жоғарыланады. Әрине, соның санына қарап есебінен ондай оқыс оқиғалардың саны азаяды деген негізі неміз бар, мақсатымыз бар сондай. Сонымен қатар осы акционерлік қоғамды құрудың мақсатының бірі бүгінгі күні қазір шетелдік мамандар соның ішінде мына британдық корпорацияның UKCD дейді ғой, солардан кеңесші мамандары тартып, техникалық көмек ретінде бастапқы жұмыс басшыларын осыларды шақырып, солардың көмегін кеңесіне алуға жүгініп отырмыз қазір бүгінгі күнде. Жүгінетін боламыз. Бүгінде азаматтық авиация комитетінің құрамында 40-ға жуық инспектор бар екен, ал осы акционерлік қоғам құрылғанда осы инспекторлардың саны арта ма, әлде кемие ме?
Бүгінгіні азаматтық авиация комитетінде 40-тан асатын инспекторлар бар, авиациялық инспектор бүгінгі бақылау және қадағалау функцияларын жүзеге асырып отырған. Жаңадан құрылып отырған акционерлік қоғамда олар инспекторлардың саны 100-ден асыратын жоспарлануда, 100-ден асатын болады штаттық саны, және оларды жоғары білікті мамандар тарту мүмкіндігі артады. Және олардың біліктілерін тұрақты түрде арттырып отыруға онда жағдайлар жасалынады. Сонымен қатар бүгін штаттардың жан саны бүгінгі салалық неге сәйкестендіріліп жасарына дарина. Сонымен қатар олардың жалақысы, алатын жалақысы да бүгінгі салалық тексеріліп отыратын саладағы авиакомпанияда алынатын жалақылармен сәйкес болады. Бұл талап негізі халықаралық азаматтық авиация комитетінің стандарттарында көрсетілген талаптардың бірі болып саналады. Сонымен қатар бүгінгі күні Қазақстанның қауіпсіздігін ескере отырып, қауіпсіздік қамтамасыз деңгейін және халықаралық азаматтық авиациялардың стандарттарының сәйкестігімен есептеле отырып 73%-ға теңгеледі. Бүгін осы акционерлік қоғамға осы функцияларды бере отырып, олардың қауіпсіздікті одан әрі қамтамасыз етудің арттыра отырып, 80%-ден асырамыз деген жоспарымыз бар. Жамалбек Райымбекұлы, тұшымды және керек ақпаратыңыз үшін көп-көп рахмет. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласын қолөнершілер қуана қабылдады. Мақалада президент жас буынды ұлттық тәрбиемен сусындату керектігін, ал оны шешудің жолы ретінде өлкетану музейлерінің жанынан шеберлік мектептерін ашуды ұсынды. Алла, Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданындағы шеберлер бұл мақала ұсталарға дем берді, рухы басылған баршаға ем берді. Бабадан қалған бай мұраны Бұхараға барынша қызықтығып насихаттауға жол ашады деді. Алайда Дәркембай ұста атындағы қолөнер музейі қайта жабылуы мүмкін деген қауесет шыққан. Мақаладан соң күдігі үмітке ұласқан күнгейдегі қолөнершілермен тілшіміз Әмір Болат Құсайынұлы кездесіп келді. Атадан қалған асыл мұраны айшықтап, жаугершілік заман болмаса да Бұқараның бүгінгі қажетіне жаратып жүрген жанының бірі Дәулет Шоқбаров. Бертінде бақилық болған әкесі Дәркембай да, арғатасы Шоқбар да күнгеймен теріскейде тұрмыс кешкенерге танымал болған ұста. Аштер төзімді талап ететін темірден түйін-түйімен байтақ далада дүбірлеп өткен бабалардың бес қаруында әлі күнге дейін жасап келеді. Атойлап шапқанда қарсы жауын қақ айырар айбалтаны көрікке қыздырып, төске салып жатқан ұстаның үстінен түстік. Мақаланы оқыдым, көңілім көншіді, көпке көрсетер жұмыстардың жасалуына себепкер болады деп сенемін, деді ұста. Тура біздің болмысымызға, біздің анау ата-бабамыздың тарихына деген бір саяхат жасағандай болдық. Тура бізге арнап жазған мақаладай өзім қабылдадым, өз жүрегіммен. Осы мақалада музейге арнап жазылған жерлері мен үшін өте бір қолдау тапқандай өзімді сезіндім. Сол мақалада жаңағы айтылған нәрсе, мысалы, әр музейдің жанынан бір-бір мектеп ашылсын, жаңағы шеберлік сабақтары ашылсын деген жері өте қатты ұнады. Бұл менің баяғыдан бір ойлап келе жатқан нәрсем болатын. Ұлы даланың жеті қырында желден жүткіп шапқан аттың үстінен садақ тартудағы әдіс тәсілдердің де көшпенділерге тиесілі екен айтылды. Көбебұзар жебенің көзілеспе жылдамдықпен жауды жайратқаны жалпақ жұртқа, жабай аңдарды осы садақпен аулағаны әмбегі аян. Бірақ бүгін ұрпақ садақ ату салтын сақтап отырған жоқ. Өйткені қазыналы тарихымыз қасақана кемсітіліп, талай жыл басқа ұлттардың мұрағаты еншісі ретінде үгіттелді, дейді мақаланың мәнінен үлген ұсталар. Ондаған ғасыр, жүздеген жыл бұрын мынау садақ ату біздің елімізде шыққанымен, мынау көбі бұзарға айналғанымен, қазіргі таңда Жапониямен, мынау Моңғолиямен салыстырғанға қарағанда біздің елімізде кеш дамып жатыр. Соны ары қарай іске асуына осы мақаланың септігі тиер деген ойдамыз. Бетке ұстар осы садақ атудан бірде бір есімді естіп жүрген жоқ сияқтымыз. Басқа спортпен салыстырғанда. Қолөнер мұражайы мемлекеттің қолдауымен осыдан 13 жыл бұрын ашылған екен. Күміс, жез, мыстан қапталған атабзелдері, сауыт сайман, теріден тігіліп, ағаштан ойылған көнеде құнды дүниелермен танысып, ертеде ғұмыр кешкен жандардың қарапайым заттардан қызықты да сапалы дүниелерді жасап шыққанына еріксіз таңданып, әрі тамсанасың. Асадал деген осындай тұрмыстық бұйым болған.
Мон тақтайдан да жасайтын, бірақ мынау енді терек ағашы мен қара ағашынан құрастырып жасалған менің әкемнің, яғни Дәркембай Шоқпұрының жұмысы. Бұл аспаптың аты талқы деп аталады. Мынау ертеден мал шаруашылығымен айналысқан ата-бабамыз сүйегін, мүйізін және де терісін босқа қалдырмаған, оны өңдеген, иығанған теріні кептіріп, әбден қатайған теріні өстіп, шиыршықта борап, оны өстіп, аңның терісін ата-бабаларымыз өстіп талқыға салып, талқылап жұмсартатын болған. Тұлпар аунап түк қалған, нар аунап жұқ қалған байта даланың бай тарихын ауылда отырып ақ насихаттап жатқаны көңілге жылылық ұялатады. Сан ғасырлық бай тарихымызды іс жүзінде насихаттаушылар әңгіме барысында мәселелерін де айтып қалды. Шебердің айтуынша облыстық мәдениет басқармасы оңтайландыру жұмыс аясында музейді жабамыз дегенде де ескерткен. Ұлы даланың ұсталары темірді төске салмас бұрын менің қолым емес Тәңірдің сыйы деп білек сыбанған көріктің айналасы күйе болса да рухани таза болуды шеберлер басталаптардың бір санаған. Қазақ үшін көрік басу әлі күнге дейін кел өнердің бірі де бірегейі саналады. Бейбіт заманда халықты тұрмыстық затпен қамтамасыз етсе, атқа қонған алмағайып заманда мыңдаған әскерді мынандай сауыт найза қылышпен қамтамасыз етіп отырған. Ұлы даланың жеті қыры атты мақалада айтылғандай шеберлердің ендігі арман мақсаты музейдің жанынан жастарға үйрететін шеберлік мектебін ашу. Әмір Болат Құсайын, Ораш Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Алматы Қостанай пойызының жолаушыларын көліктегі алып бір қазан таңғалдырды. Ірі құс пойыздың тұтас бір купесіне жайғасыпты. Қызыл кітапқа енген қанатты күнде көре бермейтін жолаушылар мұндай көрініске тамсанып мәресәре болды. Ал бір қазан керісінше кербезденіп пойызда еш үркімепті. Құсты бүгін таң сәріден Алматы зообағының қызметкерлері күтіп алды. Бір қазан купеге қалай тап болған? Әріптесім Айдана Мейрамбайқызы тарқатады. Все, поехали. Алматыға кәдімгі жолаушылар сынды көпемен келген бұл бір қазанды қаланың зообақ қызметкерлері құшақ жая қарсы алды. Ветеринарлар пойыздан түсе сала құсты баладай мәпелеп жылы жапқышпен орады. Көп күттірме бірден зообақтағы жаңа үйіне алып кетті. Алып құс Алматыға ұзақ жолдарды қатастап Қостанайдан жеткізілген. Жол бойы пойыздағы жолаушылардың барлығын таңдай қақтырған бір қазанның бастан кешкен оқиғасы да ерекше. Вот он, пеликан по кличке Халиф. Это кудрявый пеликан, редкая птица. Молодая особь едет в купе. Жылы жаққа бет алған құс үйірінен айырылып шалмай қалған екен. Өздігімен қалықтауға қауқары жетпей, әбден әлсіреген бір қазан остан екі апта бұрын Қостанай тұрғынының тура төбесіне құлап түскен. Бұрын соңды сирек кездесетін бір қазанды өз көзімен көрмеген Елена әбден сасқан. Құсты дереу үйіне жеткізіп, оны оңалтуға барын салыпты. У него сил вообще не было. Ол өте әлсіз жеп жеңіл болды. Тамақ жемек түгілі басын көтеруге де шамасы жоқ еді. Үйіме апарып, жылы жерде ұстадық. Тірі балыға келіп турап бердім. Күтім көрген құс өз-өзіне келе бастады. Тамағын да өзі жейтін болды. Біз отбасымызбен оны Халиф деп атадық. Бір қазан қалпына келген соң Елена құсты Қостанайдағы тәлімбаққа өткізуді ұйғарыпты. Алайда ондағылар жыл орынның жоқтығын сылтау етіп қанаттыдан бас тартқан. Осыдан соң Елена Алматының зообағына хабарласып мән жайды түсіндірген. Зообақ қызметкерлері бірден келіншектің жолақысын төлеп жылқысын қуана қарсы алатынын жеткізіпті. Вот этот пеликан. Менің арт жағымда тұрған мына бір қазан жақында Талғар маңында құлап қалған. Ал күлгін түстісі Астана маңындағы ауылда ұша алмай жүрген. Мейірімді тұрғындар хабарласып, құстарды бізге өткізді. Соған қарағанда биыл бір қазандар кеш жұмыртқалап, балапандары толық жетіліп өспей қалған. Барлығы ұша алады, бірақ қанаттары әлсіз. Мамандардың айтуынша, Халиф өзінің үйірімен бірге Үндістан немесе Қытай сынды жылы жақтағы елдерге бет алған. Алайда қатаймаған қанаты ұзақ сапарға шыдас бермеген. Дегенмен, зообақ қызметкерлері құсқа жақсы күтім көрсетуге уәде беріп отыр. Зообақ қызметкерлері жаңадан келген бір қазанды өзгелерден оқшаулап жеке вольерге салып қойды. Мұнда Халиф шамамен бір ай уақытта карантинде тұрады. Егер жағдайы жақсы болса, өзге бір қазандардың қасына қоныс аударады. Орта есеппен күніне екі келіге жоқ тірі балықпен қоректенетін бір қазандар халықаралық қызыл кітапқа еніп ерекше қорғалады. Айта кетсек, Қостанайдан келген Халифті қосқанда Алматы зообағындағы бір қазандар саны жетеуге жетті. Айдана Мейрамбайқызы, Влад Шишко, Алматы телеарнасы. Алматы арнасы жаңалықтар қызметінің WhatsApp нөмірі экранда көрсетулі. Жеткізер хабарыңыз болса, тікелей бізге жолдай аласыздар. Арна тілшілері әр хабарда ескерусіз қалдырмайды.
Эфирде жаңалықтар. Тұңғыш президент күні қарсаңында Алматының Наурызбай ауданында балабақша ашылды. Мектепке дейінгі мекеме 50 бөбекке шақталған. Дегенмен қазір балабақшаға 35 бала барып жүр. Бір айға әр атана 25 мың теңге төлейді. Ал 2019 жылдан бастап кезінде коттедж болған бөбек жай балапан бағдарламасы бойынша мемлекеттік тапсырыс қабылдайды. Жаңадан ашылған мектепке дейінгі мекемеде балаға ыңғайлы болу үшін бар жағдай жасалған. Айта кетейік, Наурызбай ауданында бас аяғы 63 балабақша 3300-ден астам баланы қамтып отыр. Жергілікті әкімдік ауданда кезекте тұрған бөбек жоқ дейді. Осылайша билік басындағылар халықты орталыққа сабылтпай, қажеттіліктерді өз ауданынан тауып беруге мүмкіндік жасап келеді. 5 тәрбиеші жұмыс істеп жатыр. 2 аспазшы бар, медицина кабинеті бар, медсестрасы бар. Барлығы толық заңға сәйкес сіздің ұйғарымымен ашылған балабақша. Біз бүгінгі күнге дейін 14 балабақша аштық. Бізде қазір жылдың соңына дейін 6 балабақша ашылуда деп жоспарлап отырмыз. Менің балам младший группада, 1 жас 8 айында алып келдім баламды. Оларға әзірге тіл үйретпейді, 3 жастан кейін үйретеді. Бірақ қазір санауды үйретіп жатыр бұл жерде. 5-ке дейін қазақша үйретеді, орысша үйретеді. Барлық жағы біздің көңілімізден шығып жатыр. Ең біріншісі осы жердің қызметкерлері қатты көңілімізден шығады. Өйткені олар жаңа балама ұнап жатыр ғой. Демек, қызметкерлері балаға шынайы, мейірімді, жақсы адамдар болып тұр. Тұңғыш президент күніне орай Алмалы жастары форумда бас қосты. Бүгінгі таңда аудан халқының 30% жастар құрайды. Себебі Алматы қаласындағы 16 жоғары оқу орында осы ауданда. Мерекеге орай ауданда жастар корпус ашылмақ. Алдағы уақытта студенттер мен оқушыларға елбасы ұсынып отырған мүмкіндіктерді жан-жақты түсіндіріп, болашақтың іргесін бірге қалауды үйретпек. Жастар корпусының мақсаты ол Алмалы жастарының басын қосып біріктіріп, бір жерге жаңа креативті адамдарды, жаңа креативті идеяларды, жобаларды жүзеге асырып. Біздің тарихымыз, мысалы, кішіден басталады, ол Алмалы ауданынан басталады. Ары қарай Алматы қаласына, Қазақстан Республикасына өседі. Ал Медеу ауданында мереке қарсаңында ауданда жаңа балабақша мен ойын алаңы ашылмақ. Шараға қоғам қайраткерлері мен желтоқсаншылары шақыртылған. Келген қонақтарға президент тұлғасын сан түрлі қырынан көрсететін суреттер ұсынылады. Дамыған қоғамда мемлекеттерде осындай мереке болып тұр. Ол мереке сол мемлекетті басқарып отырған қолбасшыларға арналады. Біздің Қазақстанда осы күнді атап өтуімізге өзі 4-5 жыл болды. Менің ойымша дұрыс деп ойлаймын. Өйткені дамыған ел болып келе жатырмыз. Қазақтың жақсы мақалы бар, той тойғыласын деп. Бұл да біздің еліміздің бір тойы деп есептейміз. Өзге ақпарат. Цинказ кәсіпорны жұмысшыларының жалақысын 20% көтерді. Бүгін Әуезов ауданының әкімі Әнуар Өскенбаев Қазақстан халықтарының әл-ауқатын арттыру туралы президент жолдауын орындау аясында аталған компанияға барды. Бұл кәсіпорын көкөністерді сақтау және томат пастасын өндіру бойынша елімізде ғана емес, Орталық Азияда көшбасшы. Қазіргі уақытта тәулігіне 25 тонна қызанақ өнімдерін шығарады. Компанияда бүгінгі күні 150-ден астам адам еңбек етеді. Цинказ тауарлары Ресейге, Қырғыз Республикасына және Ауғанстанға экспортталады. Жолдау аясында кәсіпорын осы жылдың 90 айынан бастап компания жұмысшыларының жалақысын 20% көтереді. Яғни қазір мұндағылар 100 мың теңге алатын болса, келесі айдан бастап айлықтары 120 мыңға көтеріледі. Және келесі жылдан бастап тауарлар түрін көбейтіп, жаңа нарықтарға шығуды жоспарлап отырмыз. Елордада тұңғыш президент күні мерекесін тойлау басталып кетті. Жастар театрында Қазақстан халқы ассамблеясының ұйымдастыруымен өзбек диаспорасы Қазақстанға ыстық ықыласпен атты концерт ұсынды. Этномәдени бірлестік өкілдері бауырлас елдің өлең билері мен әдеби қойылымдарын қойды. Мәдени шараға қатысқан дипломатиялық корпусы көршілес Өзбекстанда келер жыл Қазақстан жылы деп аталатынын айтты.
Бұл концертке әртүрлі ансамбльдер қатынасып отыр. Ол Түркістан қаласынан Сұғдияна деген ансамбль келген. Олар осы ұлттық аспаптарда керемет әңдеріні бізге орындап берді. Осында концертімізге өзбек драма театры, Шымкент қаласының өзбек драма театры қатынасып отыр. Олар өздеріні осы қойылымдарды бізге ұсынып, бізде осы қуанып, көңіл күйді көтеріп отырмыз. Алматыда Арландар сайысы республикалық турнирі аяқталды. 18 бен 40 жас арасындағы мықтылар сайысы Алматы арена спорт кешенінде өтті. Тартысты додада еліміздің 14 облысынан келген 96 спортшы күш сынасты. Бозгілемде белдескен балуандардың жүлде қоры қомақты. Жеңімпаз 1 миллион 700 мың теңгені қанжығалады. 60 келі салмақ дәрежесі бойынша Алматы облысынан қатысқан Ержан Еренғайыпов чемпион атанса, 74 келі салмақта қызылордалық Ғалымжан Әбдірахманов ол жалады. Ал 90 келінің бас жүлдесі Саят Шәмшиевке бұйырды. Арландар сайысына биыл екінші рет өтіп отыр. Былтыр осы 90 келі салмақ болмаған. Қазір мынау ересектер арасында 90 келі салмақта өнер көрсетем. Сол бүгінгі мынау Арландар сайысында бағым мен бабым қатар шауып жеңімпаз атандым. Жылдың үздік әншісі анықталуға жақын. Ертең Алматы арена спорт кешенінде кешкі сағат 18:00-де жыл таңдауы ұлттық музыка жүлдесі табысталады. Жеңімпазды тыңдармандар анықтайды. Өзіңізге ұнаған өнерпазға hitparad.kz сайт арқылы дауыс бере аласыз. Сонымен қатар әншілер де өздерінің әндерінен басқаға дауыс беруге құқылы. Шоу-концертте 60-тан астам қазақстандық күміс көмей әншілер өнерлерін паш етеді. Шараға молдавалық музыкант Дамбалан арнайы шақыртылды. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм, жаратқан жақсы жаңалықтарда жолықтырсын.